елімізде тағы бір тұрғын үй бағдарламасы жабылмақ отбасы банкі 9-шы қыркүйектен бастап шаңырақ пилоттық жобасы арқылы баспанаға өтініш қабылдауды тоқтатпақ өйткені бұл бағдарламаға мемлекеттен бөлінген қаржы толық егерілген негізі шаңырақ жобасы арқылы әкімдікте үй кезегінде тұрғандарға арзан ипотека рәсімделген мұнда 5% пайыз несие мөлшерлемесі он пайыз бастапқы жарна ал несие мерзімі 20 жыл енді пилоттық жоба тоқтатылған мен нұрлы жер және бақытты отбасы бағдарламалары арқылы өтініш қабылдана береді отбасы банкі жыл соңына дейін үй кезегінде тұрған он екі адамға пәтерге несие беруді жоспарлап отыр